Олай болса, қымбат телекөрермен, бүгінгі бағдарлама қонақтарымызбен таныс болсақ, Әлжанова Хадиша үстел теннисі бойынша облыстық жарыстардың жеңімпазы және жаттықтырушысы Ибрай Ернар мырза. Бүгінгі біздің студиямызға қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Өте жақсы. Өте керемет. Ендеше алғашқы сауалым Хадиша өзіңе болады. Жалпы үстел тенниспен айналысқанға қанша уақыт болды? 2 жыл. Жалпы үстел теннисіне келуіңе біреу себепкер болды ма? Мысалға, ата-анаң болсын, немесе достарың болсын. Иә, отбасыма қарап, сіңілдеріме, ата-анама қарап қызықтым. Өте жақсы. Биыл сенің үстел теннисіне ойнап жүргеніңе 2 жыл уақыт болады. Жалпы қандай жарыстарға бардың? Көптеген республика, аудандық, облыстық чемпионаттарға. Өте керемет. Енді жаттықтырушы ағай, сізге сауалым, жалпы өзіңіз маман ретінде айта кетсеңіз, біздің аймақта үстел теннисімен айналысатындар саны көп пе, әлде аз ба? Қазіргі таңда жақсарды деп айта аламын, бірақ бұрын соңды бұл үстел теннисі біздің облысымызда ондай жасөспірімдер қарқынды жұмыс жасалмаған. 2020 жылдың қазан айынан бастап осы үстел теннисімен тренер болып жұмыс жасаймын. Содан уже 4 жылдық уақыт осындай жетістіктерге жетіп жатырық. Қаламызда үлкен теннис орталығы салынды. Бұл жасалынып жатқан нәрсенің бәрі жұмыс жүріп жатқасын болып жатыр деп ойлаймын. Өте керемет. Енді Ернар мырза, жалпы өзіңіздің қол астыңызда қанша шәкіртіңіз бар? Қазір таңда 35-ге жуық шәкіртім бар. Олардың әрқайсысын аймақтық, облыстық жарыстарға апарасыз, жалпы жарты жолда қалып қоятын шәкірттеріңіз болады ма? Болады. Осыған дейін 60-ға жуық шәкірттерім болды. Кейбірлері оқу бітіріп, басқа қалаға оқуға түседі, сондай нелер болады. Кейбір балалар қояды. Қазір таңда шәкірттерім облыстық жарыстарда чемпион және республикалық жарыстардан жүлделі орындар алып, 2 шәкіртім международный жарысқа қатысты. Сондай жетістіктеріміз бар, азғантай. Өте керемет. Енді Хадиша, саған жалпы жақында ғана Қызылорда облысы әкімінің кубогына арналған жарыс өтті. Ол жерде сен бірінші орынды иемдендің. Өте керемет. Енді сол жарыста сен үшін ең мықты болған қарсылас қай ауданның қарсыласы болды? Қызылорда облысының. Жалпы өте тартысты ойын өтті ғой сен үшін, қанша спортшымен шықтың, айта кетсең? 4 спортшымен шықтым. Өте керемет. Жалпы жарыс қалай өтті, айтып берсең бізге? Қанша уақыт дайындалдың ол жарысқа сен? Мен жарысқа 1 апта дайындалдым, және де Қызылорда облысы, Қармақшы облыстарымен шықтым. Өте жақсы. Енді Ернар мырза, жалпы осы жарысқа қанша спортшымызға қатысты біздің? Жалпы осы облыс әкімінің жүлдесіне 100-ге жуық спортшы қатысты. Оның арасында қыз балалар 24 қыз бала қатысты, және жоғары лига және екінші лига деп бөлінді 3 санатқа. Жоғары лигада 32 спортшы қатысты, екінші лигада 40-қа жуық спортшы қатысты. Бұл жарыста енді мен өзім бас аяғында болмадым, өткені іс-сапармен басқа шәкірттерімді алып, басқа қалада жарыста болдым. Енді Хадиша, бүгінгі біздің студиямызға өзінің жүлде қорларын әкелген екенсің, атап өтсең, қандай жарыстарға барып алғандарың бар? Түркістан облысынан, республикадан бірінші орын алдым. Анау Жаркентен Қызылорда облысының ішіндегі Жаналған аудан ауылы. Мынау облыстық кубоктың медалі болады. Анау республика Ақтөбе қаласы. Өте жақсы. Енді алдағы уақытта осы үстел теннисімен айналысасың ба? Иә, әрине. Бұлай ойында жаттықтырушы болу бар ма? Иә. Өте жақсы. Енді Ернар мырза, жалпы Хадиша алдағы уақытта қандай жарысқа дайындалады? Бізде алдағы уақытта жоспар бойынша алдымызда Хадишаның күтіп отқан чемпионат Қазақстанымыз бар. 2012 жыл және одан кіші жасөспірімдер арасында 25 жылға сол жарыстан жүлде аламыз деген жоспарымыз бар. Бұлай біздің телекөрермендерімізге үстел теннис туралы айта аласыз ба? Қандай қабілетті ол қажет ететін спорт түрі? Енді үстел теннисі бұл классика спорт.
бізде бұл жерде күшпен көп нәрсе шешілмейді, ақылға, ойға салатын сондай ойын. Өте жақсы. Құрметті Хадиша ханым және Ернар мырза, біздің сұхбатымызға берілген уақыт тамамдап қалды. Бүгінгі біздің студиямызға келгендеріңізге алғысымды айтқым келеді. Алдағы уақытта чемпионатта тек жүлделі орын иемденуіне тілектеспін, Хадиша. Олай болса, қымбат телекөрермен, келесі кезекте бейнебаянға береміз.